Иса тағы да синагогқа барды. Онда қолы құрыған бір адам бар еді. Қай біреулер Исады шүшілемеге сылтау үзлей еділер. Олар сақ болып, Иса сосы біреуді шабат күнді емлер ме екен деп аңылып тұрдылар. Иса қолы құрыған адамге, «Тұрып алдыға шық», деді де, олардан сұрады. «Шабат күн неді етпеге тиісілі? Яқшылық па, яманлық па? Яшауды сақлау ма, яда йойту ма?» Олар тынық болдылар. Сонда Иса ашулы көзлерімен оларға қарап шықты да, юреклерінің сезімсізлігіне мұдақланып, сол адамге «Қолыңды соз», деді. Адам қолын созды, оның қолы сау болды. Парисейлер шығып кеттілер. Ем сол сәтлей, патша Ироттың адамлерімен бірге сөйлесіп, Исады қалай өлтірмеге керегін ойлап басладылар. Иса соқталарыман көлге барай атырғанда, олардың артынан Галилеядан көплеген халқ еріп келді. Юдеядан, Иерусалимнен, Идумеядан, Йордан суының арғы яғыннан, ем әлі Тыр мен Сидонның төгірегінен де көп адам бар еді. Олар Исадың ете тағамларының бәрісін есітіп, оға құйылып келе таған еділер. Иса соқталарынан халқ оны қыстырып баслағанда, мінгендей қайық әзірлемеге тіледі. Неге десе, ол көпілерді сау еткен еді. Ем маразы болғанлар тиер үшін оға қысылып шығатаған еділер. Қара енлер оны көргенде, алдына йығылып, «Сен Алла ұлысың» деп қышқырықладылар. Амма Иса, «Менім кім екенімді ашпаңыз» деп оларға қаты бойырды. Иса тауға көтеріліп, кімді сүйсе соны өзіне шақырды. Олар оның янына келділер. Олардан өзімен бірге кездірер, Алла сөзін жаймаға еберер, ем маразыларды емлеп, енлерді қумаға қуат берер үшін, ол 12-сін сайлап алды, ем оларға елші деген ат атады. Міне ол сайлаған 12-дің атлары. Шимон, оға Иса Петер деп айтатаған болған. Зебедейдің ұллары Яқуб пен Яхья, оларды Иса Бенірегеш көк гүрілдеу ұллары дейтаған еді. Ендрей, Филипп, Барталмай, Матай, Тома, Алпай ұлы Яқуб, Тадай, Қанай Шимон. Ем соңында Исады сатқан Юда Искариот.